Алматыда 5 адамды атқан Дужновқа қайтыс болғандардың жақындары мен прокурор өмір бақи жаза сұрады. Айна Бұлақтығы атқышатымен танылған қылмыскерге қатысты кезекті сот отырысы өтті. Жиында прокурор Дужновтың кінәсі толық дәлелденгені және Украинада болған қақтығыстарға қатысқанын алға тартты. Қаза болғандардың жақындары Дужновты өмір бойына бас бостандығынан айыруды және туған туыстарымен кездесуіне тыйым салуын сұрады. И говорить о том, что у него была необходимая оборона. Қылмыскер өз-өзін қорғағанын айтады, бірақ бейне бақылау камераларынан алынған таспаларда полиция қызметкерлері мен сот орындаушысы және үйдің жаңа иесінің қарусыз болғанын көруге болады. Олар сізден заң жүзінде үйді босатуды талап етті. Ешқандай күш қолдану фактісі тіркелмеген. Менің күйеуім тек хаттама толтырғысы келген. Бұл іске қатысты соңғы сот отырысы 21 сәуір күні өтеді. Еске саламыз, Игорь Дужнов былтыр қыркүйек айында өз ауласында соттың шешімімен үйін босатуды талап етіп келген 5 адамды атып жазым еткен. Оның екеуі полиция қызметкері, көз жұмғандардың қатарында сот орындаушысы мен үйдің жаңа иесі де болған.